Сәлеметсіздер. Сіздер мен бүгін жедел құтқару жасағының бас құтқарушысы Раиса Ванасгүл. Бүгінгі тақырыбымыз жалпы мұз үстіндегі қауіпсіздік қағидалары мен жүріс-тұрыс ережелері. Бүгінгі кездесу сабағымыздың мақсаты қысқы су қоймаларда болу тәуекелдерін барынша азайту, түсіндіру, сонымен қатар егер мұз астына түскен жағдайда не істеу керек және де қысқы су қоймада зардап шегушіге қандай жәрдем бере аламыз? Осы сұрақтарды қарастыратын боламыз. Жалпы біздің жедел құтқару жасағының мәліметі бойынша жыл басынан, яғни 2020 жылдың басынан бастап біздің облысымыздағы су қоймаларда суға кеткен адамдар саны 34. Былтырғы 2019 жылғы осы мерзіммен салыстырғанда бұл көрсеткіш 39 адам болатын, яғни біраз азаю бар. Ал судағы балалар өліміне келетін болсақ, былтырғы жылғы бұл көрсеткіш 8 адам болатын, биылғы жылы бұл 6 балаға дейін азайды. Суда, су бетінде, сондай ақ мұз бетінде құтқарылғандардың санын алатын болсақ, осы мерзімде 58 адам, биылғы жылғы 58 адам құтқарылса 2010 жылы, биылғы жылы бұл көрсеткіш 44 адамға азайды. Ал жазғы суға шомылу маусымы, яғни 1 маусымнан бастап 31 тамызға дейінгі суға кеткен адамдар санын алатын болсақ, 2019 жылы 24 адам суға кетсе, яғни биылғы жылы 2020 жылы, 2019 жылы бұл мерзімде 30 адам суға кеткен болатын. Яғни судың қауіптілігі суға шомылу маусымы немесе қысқы маусым болып бөлінбейді, әр кезде де қауіптілігі бірдей екенін көруге болады бұл сандардан. Шаңғы мен не коньки мен сырғанауға шығу, балық аулау немесе жолды қысқарту мақсатында көбіне мұз бетіне шығуға тәуекел жасап жатамыз. Бұл тәуекеліміздің арты көбінде адамдардың қаза болуына, мұз астына түсіп кетуіне әкеліп жатады. Жыл бойы жаңағы біздің елімізде 10-15 адам осындай мұз астына түсіп кетуден зардап шегеді. Қысқы уақытта су қоймаларда негізгі қаза болудың себептері көбінде жаңағы мұз өткелдерін жабдықтау ережелерін сақтамау, сондай ақ арнайы рұқсат берілмеген жабдықталмаған жерлерден өту және де балалардың ата-аналарының қарауынсыз қалуы болып табылады негізгі себептер. Жалпы біздің облыс бойынша мұз бетінде өтуге рұқсат берілген тек қана жалғыз өткел бар, ол Қызыл ту күршім жаңағы өткелі. Одан басқа бізде рұқсат берілген, арнайы заңдастырылған мұз бетіндегі өткел жоқ. Сондықтан кез келген мұз бетіне шығу бұл өз басының қауіпсіздігін сақтама болып табылады. Мұздағы қысылтаяң жағдайларға тап болмас үшін қарапайым ережелерді сақтау қажет. Ең біріншіден жаңағы мұздың қалыңдығын, беріктігін біз анықтап үйренуіміз керекпіз. Жалпы жаяу жүргіншілер үшін және де кез келген өткелдердегі мұздың қауіптілігі түсіне қарап ажыратылады. Көгілдір немесе жасыл түстегі мұз берік болып саналады. Ал ақ түстегі мұз жоғарыда осы айтылғандардан 2 есе кем беріктікке ие. Сұр мұз жылтыр емес болып келсе немесе сарғыш түсті болса, мұндай мұздардан аулақ жүрген дұрыс. Мұндайда мұздың қалыңдығын ескеру қажет. Жалғыз жаяу жүргінші үшін мұздың қалыңдығы 10-12 сантиметрді құрауы қажет. Ал топ адам үшін бұндай қалыңдық 15-20 сантиметрді құрағаны қажет. Сондай ақ мұз бетінде егер де мұз айдынын жасайтын болсақ, бұндай қалыңдық 25 сантиметрді құрағаны дұрыс. Бірақ та қазіргі күнде бұндай қажеттілік жоқ. Өйткені қалалардан бастап барлық елді мекендерде дерлік балаларға арнайы арналған мұз айдындары кәдімгі жерде жасалады. Ал бұрындары мысалы мұз су қоймалардың бетінде мұзда коньки тебуге шығатын. Қазірде ондай қажеттілік жоқ деп ойлаймын. Сонда да жалпы егер мұз бетіне шығып ойнайтын балалар болса, мұздың қалыңдығы 25 сантиметр болу қажеттілігін ескеру керек. Қалың қар қабаты жатқан тұста сызаттары бар немесе суы бар тұстарда аса сақ болу қажет. Так, сверху положили каллиграфию.
тетрадьтен шли по каллиграфии. Свет нет, ингуахатта және жылуң кезде шығу өте қауіпті. Бұзбетіне шыққанда өзіңмен бірге мынадай жабдықтар болуы қажет. Қимылды бұғауламайтын жеңіл, жылы киім, сондай-ақ жылы тез шешілетін аяқ киім қажет. Құтқару пышақтары бұл әрине арнаулы дүкендерде ғана болады. Оларды кеуде тұста қабымен алып жүрген дұрыс. Қолдан да жасауға болады, тек өте сенімді болса. Ілгегі бар 12-15 метр ұзындықтағы жіп арқан. Бір жағында ішіне құм салынған қапшығы болса, зардап шегушіге көмек көрсеткенде, не өзін құтқару кезінде ыңғайлы болады. Сондай-ақ жанында 2-3 метр ұзындықтағы таяқ болған дұрыс. Және де мұз бетіне шыққанда өзіңмен бірге семенді ала шыққан артықтық етпейді. Жүгіншілер арасындағы қашықтық кемінде 5-6 метр болу керек. Мұз беріктігін аяқ пен тоқылдату арқылы тексеруге болмайды. Бұл өте қауіпті. Жалпы мұз бетіне шықпас бұрын айналаны бағдарлап, ахуалды бағалап, бағытын айқындап алу қажет. Жүгіңізді қандай да болмасын бір жағдайда одан тезірек құтылатындай етіп ұстаған дұрыс. Шаңғыға бекіткішті босатып, шаңғы таяқшысындағы белдікті қолдан босату қажет. Мұз бетімен жылжи отырып, өнеркәсіптік кәсіпорын суларын ағызу орындарынан, су қайнарларынан, бұлақтар құятын жерлерден, өзеннің қатты ағысты тұстарынан, мұз бетіне шыға өскен өскіндердің маңынан, қалын қар қабаты жатқан орындардан қашық болыңыз. Мұндай орындарда әдетте мұз өте жұқа болады, және де қауіптілігі жоғары болуы мүмкін. Жарықшақтар бар телімдерден, негізгі мұз сілемінен бөлінген жерлерден жүруге болмайды. Автокөлікпен арнайы даярланған жабдықталған өткелдерден ғана өтуге рұқсат беріледі. Шығыс Қазақстан облысында тағы да қайталап өтеміз, тек қана Қызыл Ту, Күршім мұз өткелі бар, арнайы рұқсат берілген, заңдастырылған мұз өткел осы ғана болып табылады. Яғни кез келген басқа су қоймалардағы мұз бетіне шығу адамның тек өзіне ғана емес, сондай-ақ балаларына қауіп төндіруі мүмкін. Балық аулау кезінде мұз астынан балық аулау үшін бір орында көптеген ойықтар оюға болмайды. Яғни ойықтардың арасы алыс болуы қажет. Балық аулап болған соң ойықтарды бұтақтар мен таяқ пен және де тағы басқалар мен белгілеп қою қажет. Бұл байқаусызда өзіңнен кейін келген адамның мұздың ойығына түсіп кетуден сақтандырады. Балық аулау кезінде 12-15 метр жіп арқан өзіңмен бірге үнемі болу керек екендігін тағы да естеріңізге саламыз. Ойықтың жанына сырық тақта немесе үлкен бұтақ қойыңыз. Мұз астына түсіп кеткен жағдайда өзіңіздің шығуыңызға немесе зардап шегуге көмек көрсету кезінде бұл құралдар аса қажет болады. Су қоймадан тек жабдықталған өткел арқылы ғана өтіңіз. Егер сіз аңшылықта немесе балық аулауда болатын болсаңыз, ал сізге су қоймадан өту өте қажет болған жағдайда ғана мұз бетіне шығыңыз. Және де таңдаған бағытыңызбен жылжи отырып, мұз беріктігін сүйменмен немесе таяқпен тексеріңіз. Егер бірінші соққыдан соң ақ мұздың бетіне су шығатын болса, келген ізіңізбен кері қайтуға тура келеді. Өйткені мұндай мұз өміріңізге аса қауіпті болып табылады. Жалпы мұздай суық суға түсіп кету, суға батып кетпегеннің өзінде адам өміріне аса қауіпті болып табылады. Тіпті 10-15 минуттың өзінде адам жаңағы денесі суықтаудан қаза болуы мүмкін. Мысалы, біздің облысымызда 2014 жылғы 15 желтоқсанда Ертіс өзенінде осындай оқиға болған. Яғни адамдарға келіп көмек көрсеткенше адамдардың 10-15 минут ішінде денесі мұздауынан қаза болу оқиғасы тіркелген болатын. Егер мұз астына түсіп кетсеңіз не істеу керек? Ең бірінші сасқалақтамай өзіңізге ие болыңыз.
tipti nashar yüzetin adamın özü suudun betinde birer minut ustana jañağı kiyiminin äserinen ava jastığı payda bolıp suudun betinde birer minut ustanu mümkündigi bar. Sol kezde sol waqtı tiyimdi paydalanıp özüñizdiñ suğa basıñızdı batırmauğa tırısıp İki kolunuzda jayıp, oyuqtın iki jağına ilinuge tırısınız. Sondayak, kolunuzda jan-jaqqa jayğan kezde, özünüzdegi artıq jüklerden kutuluğa tırısınız. Eğer de oqıs kıymılı jasasanız, bu kıymılıñız muz kesekterin odan ari sındırıp jüberip, ömirinizge kaup töndürüü mümkün. Muz kesegine kollarınızda alğa qaray sozıp, keudeñizben tirenu kajet. Al ayaqtarıñızbın karşı jaqqa tirenuge talpınıñız. Oyuqqa kulap ketken jağdayda muz üstüne şıgıp, arı qaray tek qana embektep kıymıl jıljuğa tırısıñız. Bul muz betine süretin salmaqtıñ tüsü betin keñeytip, sizdiñ muzdıñ oyılmay jañağı sizdiñ jağağa şıgıp alıñızğa kömektesedi. Muz oyılğan jağdayda kelgen bağıtıñız boyunşa jılжыңız. Yağni arı qaray alğa qaray jılжу sizdiñ ömiriñizge qaup töndiret. Tek qana keri kelgen jağımızğa qana qaytamız. Onıñ üstinde jañında tağı da eskert dep aytam, jürüp turıp jürüp ketuge bolmaydı. Tek qana eñbettep, qarnıñızben jılжып, jorğalap jañağı muzdıñ betimen keri qaytamız. Ağzañızdı muzdap ketuden saqtañız. Suğa muzğa tüsip, su astına tüsip ketken jağdayda tezdirek sırt kiyiminizden kutulup, muzdan şıqqa, sudan şıqasa birden ol kiyimlerden suun sığıp, basqa kiyim jok bolsa sol kiyimde sığıp qaytadan kiyu kerek. Jalpı bunday jolğa şıqqanda nemese aŋşılıqqa, balıqşılıqqa şıqqanda özüñizben birge polietilen paketterin alıp jürü kolaylı. Yağni bunday kezde koldıñ ayaqtıñ bastarına kiyip alıp, özen jağasında bolatın kurgaq, kuray şöpterdi ultarağ retinde tösep, tezirek jañağı jıltılatın üy-jayğa yetkenşe biraz jañağı özüñizdiñ ayaq kolıñızdı suuqtan korğauğa boladı. Sondayaq jılı jayğa jetken soñ barlığımız biletindey ıstıq şay nemese kofe qabıldap birden kurgaq kiyimderdi ausıtıru kajet. Sonday kezde jalpı deneni uqalap birden massaj jasap jiberu adam ömirin jañağı kutqaruğa sebep boladı. Muz astına tüsüp ketken jağdayda zardap şegüşige kanday kömek körsete alamız. Onday kezde mınalardı estep saqtalğan dırıs. Jalpı zardap şegüşige jürgen kalpı emes jatkan kalpı jaqındap embektep. Oğının koluna jañağı kolumuzda kanday kural bar, tayaq, süymen. Eger de olar bolmasa tipti öz şarpıñızdı laqtıru arkılı kömek kolun sozuğa boladı. Және де ойыққа тым жақындап келмейміз. Тек қана еңбектеп келген қалпы алыстан 1-2 метр қашықтықта жаңағы құралдарымызды беруге тырысамыз. Егер қолыңызда ештеңе болмаса, 2-3 адам бір-бірінің аяғынан ұстаған қалпы тізбек құрайды. Тізбек құра жатып, зардап шегушіге жақындайды. Бұл алдағы көмек беруші адамның мұзы астындағы мұз ойылып кеткен жағдайда келесі тізбектегі адамдардың оған көмек көрсетуі үшін қолданылады. Бірінші адам зардап шегушіге байланған белдікті, шарфты немесе киімді береді. Яғни тізбектің алдындағы адам оған қолын соза отырып, өзі жақындамай шарфты немесе кез келген қолына түскен киімді әпереді. Яғни бұл кезде көбінде адамдарда сүймен немесе таяқ болмай қалады. Сондықтан да мұз бетіне шыққанда сүймен немесе таяқ алып шығуды жалпы сол үшін ұсынамыз. Егер шұңқырлар, мұз сынған жерлер болса, металл қайықтарын пайдаланған дұрыс. Резинке қайықтар бұндай кезде мұз сынығының кесіп жіберуі әсерінен көбінде жаңағы беріктігі шыдамай жатады. Яғни бұндай кезде ондай қайықтардың тесілу қаупі жоғары болады. Сондықтан балыққа немесе жаңағы мұз қатқан кезде, су бетіне шыққан кезде тек қана металл қайықтарды пайдаланған сенімді.
Жалпы муздагы сактык чараларын катаң сактау, музда сырганак тебу, ойнау кезиндеги кайгылуу окуялардын алдын алуунун негизги шарты болуп табылады. Жалпы суу муздун оюгуна түшүп кеткен кездеги эң биринчи аракетибиз сасқалақтамай, барынша катты даусубуз менен көмөккө чакыруу жана да эки колубузду жайып, муздун эки оюктун эки жагындагы муздун кесегинен устанып калууга тырысуу. Жана да тагы да кайталап айтып өтөтүнүбүз, үстүңүздөгү кийимдин асеринен аба жастыкчасы пайда болуп, сиздин муз суунун бетинде бирер мүнөт устанып калуу мүмкүндүгүңүз бар. Сол бирер мүнөттү пайдаланып, өзүңүзгө көмөк көрсөтүү кажет. Муз үстүнө дем алууга, немесе балык алууга ужумдук чыгууларды сууда куткаруу кызметкеринин жалпы бөлүмчөлөрү менен келишүү кажет. Яғни мекеме башчыларына жолдағы немесе суу қоймалардағы тәртіпке жауаптыны белгілеу қажет. Яғни топ болып адамдар дем алуға немесе мұзға балық алуға шыққанда топтың ішінде міндетті түрде біреуі суда қауіпсіздікке жауапты болып тағайындалғаны дұрыс. Сондай-ақ ол тағайындалған тұлғалар міндетті түрде мұз бетінде кайгылы окуйгага тап болса не иштеу керек деген нускаулуктан катаң түрдө өткөрүлгөнү дұрыс. Жалпы кортундулай келе айтарымыз, ата-аналар мен эресектер, сиздерден сурайтыныбыз балаларды кароосуз калдырмаңыздар. Биздин каламызда өздериңиз билетиндей эки үлкен ири суу койма бар, яғни Үлбү жана Эртис өзендери. Сондай ак элди мекендерде де өтө суу коймалар саны өтө көп. Казыркы таңда муздун катты жана бериктиги өтө начар. Жана осындай кездерде суунун аба ырайынын бир жылып, бир суунуунун асеринен муздун бериктиги өтө сенимсиз болады. Сондуктан балаларыңызды суу коймалардын маңынан барынша алыстатууга чакырабыз. Эгер де сууда немесе муз бетинде кайгылы жагдайга ушаган адамдарды көрөтүн болсаңыздар, 112 телефонуна коңгуроо шалууларыңыз суралады. Бул телефон номер боюнча коңгуроо шалуу кез келген байланыш түрү боюнча тегин. Жана да тагы да бул жерде эскертетибиз, бул телефонго кез келген жагдайда себепсиз немесе өтүрүп, яғни балалардын билместиги асеринен эгер коңгуроо шалынатын болса, бірнеше айыпты жаңағы есептік көрсеткіштегі айыппұл салынады. Соны да балаларыңызға ескертіп қойсаңыздар болады. Егер балалар көріп отырса, өздері де осыны ескеруі қажет. Яғни тек шын болған жағдайда, расталған жағдайларда ғана осы нөмірге телефон шалуға болады. Жалпы кез келген жағдайда құтқарушылар келгенше өздеріңіз осындай әдістерді қолданып, мұз астына, мұз ойығына немесе суға түсіп кеткен адамға осылайша көмек берулеріңізге болады. Жалпы өзіңізге және өз денсаулығыңызға осы кезеңде аса абай болғаныңыз дұрыс. Жалпы мұз өткелдерін көбінде не үшін қолданады? Жаңағы уақытты үнемдеу, 5 минут уақытты үнемдеу немесе айналып өтуге мүмкіндікті жаңағы пайдаланбау. Көбінде уақытты үнемдеу үшін мұз бетіне шығып кетіп жатамыз. Ал бұл тәуекелділік сіздің өміріңізге немесе балаңыздың өміріне аса жаңағы қайтпайтын үлкен қайғы әкелуі мүмкін. Сондықтан мұз бетінде аса сақ боламыз. Жалпы судың қауіптілігі тек жаз кезінде ғана емес, қыс кезінде де өте жаңағы өзекті. Өйткені жаңағы статистика бойынша да мысалы суға кеткен жыл басынан бері кеткен 34 адамның тек 24 адам ғана жаңағы жаз кезінде, яғни ыстықта суға шомылу кезінде суға кеткен, қалған 10 адам яғни балық аулау кезінде осындай мұздың ойығына түсіп кету әсерінен суға кеткен. Бұл біздің облыс бойынша яғни аз көрсеткіш емес деп ойлаймын. Сондықтан аса өмірлеріңізге аса сақ болыңыздар. Және де біздің құтқару қызметінің жалпы дайындаған осы мұз бетіндегі қауіпсіздік шараларына байланысты фильмі бар. Сабағымызды сонымен қорытындыласақ деймін. Қазір сол фильмдерді тамашалауға шақырамын. Назарларыңызға рахмет.
Kıs kezinde su koymaları jazga karaganda elde kayda kauptu keledi. Eğer özün özü kutkaru jäne zardaptan uşuğa kömök körsötü erejelerin bilmese, onda muz koyuna tüsüp ketkende ne kömök körsötü de adam därmensiz bolup keledi. Әсіресе алғашқы, көктемгі және қысқы жылымақ кезіндегі мұз қауіпті. Алдын ала жабдықталған қар басу кезеңіне сай бір-бірінен 15-20 метр аралықта орналасқан қадалар немесе жалаулармен белгіленген мұз өткелдерін жүріп өту әлде қайда қауіпсіз. Мұз өткелдерін құруды жергілікті билік қамқорлыққа алу тиіс. Мұз қалыңдығы 7-10 сантиметрден кем болмағанда, жүрушілердің аралықтары 5-6 метрден кем болмауы керек. Қалыңдығы 10-12 сантиметр мұз беріктігін мұқият тексергеннен соң, арнаулы жабдықталған мұз айдындарында ғана коньки тебуге рұқсат етіледі. Жаппай сырғанау мұздың қалыңдығы 25 сантиметрде рұқсат етіледі. Жағадан мұз үстіне түспес бұрын, әсіресе бөтен тұста, барлық жағдайды ең алдымен айналаға зер салып қарап, мұздың осал келетін тұстарынан аулақ болатын қозғалу бағытын таңдау керек. Мұздың жүк көтергіші төменгі жағдайларда кемейді. Қар асты және қалың қар қабатының астында, өзеннің қатты ағысы бар орындарда, мұз беттеріне бұталар, шөп, қамыс, қияқтар шыққан тұстарда, су қоймаларына бұлақтар, өнеркәсіптік кәсіпорындардың аққаба жылы сулары құятын тұстарда, мұз дайындау орындарында, мұз асты бастаулары бар тұстарда. Мұз бетіне су шыққанда оның жүк көтергіштігі 50-80 пайызға дейін кемейтін есте сақтаған жөн. Көктемде мұздың беріктігі 2 есе, ал ене 3 сантиметрден кем құрғақ шағын сызаттар барда 20 пайызға кемейді. Түнде және жылымақ кезінде мұз үстіне шығу аса қауіпті. Адам мұз үстімен қозғалу алдында жүгін, яғни рюкзагын одан тез арада босанатындай ғып алу керек. Егер жолаушы шаңғымен болса, оның бекіткішін ағытып, ал қолдарын шаңғының таяқтарының ілгегінен босату қажет. Таңдап алынған бағытпен қозғала отырып, үнемі сүйменмен ұрып мұздың беріктігін тексеру қажет. Егер бірінші ұрғаннан мұз бетіне су пайда болса, міндетті түрде аяғын мұздан көтермей, сырғанай кері бағытта қайту қажет. Мұздың жарылуы белгілі болған жағдайда шапшаң және шешімді қимылдау керек. Оқыс қимылсыз мұз үстінде жатып, қол аяқты кең жайып келген бетпен кері қарай жылжып, бір мезгілде көмекке шақыру қажет. Егер де сіз мұз қойығына түсіп кетсеңіз, көмекке шақырыңыз, өз-өзіңізді игеруді жоғалтпаңыз. Көлденең қалыпты алып, мұз қойығына ернеуіне аяқты тіреп, және қауіпсіз тұсқа аунап кетуіңіз керек. Келген бағытпен кері қайтыңыз. Мұздағы зардаптанушыға көмек көрсету де ойыққа жақында өте қауіпті екенін есте сақтау қажет. Қол асты құралдарының кез келгендерін қолдану керек. Құтқару шеңбері, Александров түйіні, арқан, қадақ, тақтай, басқыш және тағы басқа. Қауіпсіз аралыққа жүгіріп жетіп, құтқарушы зардаптанушыға қол асты құралдарының әлде қайсысын әпереді. Егер қол асты құтқару құралдары жанында болмай қалса, онда 2-3 адам тізбектеліп жатып алып, бір-бірін ұстаумен еңбектеп зардаптанушыға жақындайды. Бірінші жақындаған оған киімдерінің бірін, шарфын, белдігін және тағы басқасын әпереді. Зардаптаушыны жылы бөлмеге жеткізу немесе от жағу қажет. Уқалау, құрғақ киім кигізу, ыстық шай ішкізу. Мұз үстінде қырағы болыңыздар. Абайлық шараларын сақтаңыздар.